Қостанайда ірі көлемде есірткі тәркіленді. Облыстық полиция департаменті есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасының қызметкерлері синтетикалық психотропты затты 46 жастағы Арқал қаласының тұрғынынан тапты. Қарасора 2020 республикалық жедел профилактикалық іс-шарасы барысында 17 маусымда ер адам ұсталды. Күдіктінің автокөлігін тексеру кезінде орындықтың астында сөмке табылды. Оның ішінде электронды таразы, сондай-ақ есірткі салынған пакет болған. Согласно заключению экспертизы, қазіргі таңда тәркіленген зат сот химиялық сараптамаға жіберілді. Күдікті тергеуге алынып, уақытша қамау изоляторына жабылды. Оған Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру шарасы тағайындалды. Жалпы аталған іс-шара барысында жыл сайын Қостанай облысында заңсыз есірткі тасымалымен айналысқандар азайып келеді, дейді құқық саласының өкілдері. Наркотическая партия. Тәркіленген есірткінің партиясы шамамен 2500 дозаны құрайды және қара базардағы құны 3 миллион 500 мың теңгеге тең. Күдікті бұған дейін сотталмаған аталмыш бап бойынша назарға ілінді. Избрана мера пресечения ареста содержания под стражей. Облыстық полиция департаментінің мәліметінше, биыл заңсыз айналымнан 37 келі түрлі есірткі заттары тәркіленді. Оның ішінде 91 грамм героин, 131 грамм гашиш және 222 грамм синтетикалық есірткі. Бауыржан Қасымхан, Жасұлан Сыздықов, Қостанай телеарнасы.